Ассалаумағалейкум, пысықтар, қалайсыздар? Бүгінгі видеода біз толығырақ қияр мен қызанақ жайлы айтып өтетін боламыз. Ал ендеше, қиярларымды көрсететін болсам, қиярдың жағдайы суғарылы, суғарып жатыр қияр мынандай. Енді қиярдың жағдайы осы. Міне, білмеймін, неғып бұлар сарғайып тұрған, тақия пәлекке отырмады әлі. Енді бұған енді 4 КамАЗ прицеп төккем, содан болуы да мүмкін. Ал ендеше, қызанақтарымызға кеттік. Ал айтпақшы, Рамазан айы құтты болсын, ал оразаларыңыз қабыл болсын. Мінекей, біздің қызанақтар. Бұл қызанақтардың алды мынау. Пысықтар, менің арнама тіркеліп кетсеңіздер, басқа да базарлардың бағаларын біле аласыздар. Құдай қаласа, осы помидорлар піссе, қауындар пісетін болса, сол базарға барсам, бағасын не завал екен, завал емес екен, айтып беріп отырамын. Ал ендеше, біздің мен, құдай қаласа, 2 гектар қауын егейін деп жатырмын. Енді Дүмбілге бара алмай жатырмын. Дүмбілге баратын болсам, Дүмбілдің де жағдайын түсіріп беремін. Ал видео ұнаса, сау болыңдар.